Son sözü ayakta da Agalşenin saat 18.30'da. Bu Agalşenin üçümüz. Kardeşi burada. Bu bizim Aydın Sağır. Tolup içinde var. Kadın son sözünde indi Cenab-ı Rabbim'in Arman keşim saat. Kadın keşim saat. Bugün keşim sabahı. İndi keşimin kabulda o kovlamı o sakkali men kütkem. Keşim saat kiret adam bolsa. Возможно кешеден, бирок бүгүнкүнгө дейин кешим сап келген кишилер болмогондуктан азыр уже смысл жок. Оксунун сөзүн тыңдагандар. Кешириңиз, Арман Жуман Баскүлүктө кеширим сурады мы соңку сөзүндө сонда? Иә. А бул демек ул өз кинасын мойндады деген сөз жок. Мен ондай буйрук берген жокмун дейт атауга. Но буйрук берди, бермеди, бактыры анын жаңа куагер болуп аткан өзүнүн жаңагы солдаттар кой. Жумаларман бүйрүк берди, биз аттык деп. Сонда мен кач көгер болуп кетти го. Аткан адамдар жоопкерчиликке тартылган жок. Прокурор осы убакка дейин кандай жаза сурап эле? 7 жыл бас болсунан айыру. Сиз келисесиз бе осы жазанын мөлчөрү менен? Келишпейм. Сиздин талабыңыз? Мен талабым убийство и покушение убийства. Казыр бул кишинин только тартып атканы өзүнүн кузуретин асыра пайдаланды. А демек 99 менен иш козгосо дейсиз го? 146 менен эмес. Албетте. Энди өзү бир эмес бир нече солдат го. И также менин бир киши кичкентай айкөркөм 4 жаштагы кызым өмүрүн кыйып салып кайтыш болду. И үлкөн кызым также 7 окуя жаракатын алды. Ал мангиликке калды. Бүгүл жаракаты. Калган балдардын үлкөн балдардын айтпаймын. Хотя жаракат алса да айтпайм практически. Кыз бала кыйын. Сол. Пока айтарым осы. Соңгу сөздү эмне деп айтатынын пока билмейм, көрөм. Айке, бүгүн таңертең гана сизди әлеуметтік желіде хабарладыңыз, өзіңізді Түркістан аудандық полиция департаментіне алып бара жатқан туралы. Сол туралы айта кетіңізші. Неге шақырды? Не болды? Енді начальник МПС-теде, майор мырза, есімі Бақытты, Бақыт деген кісі. И жаңағы екі участка өмірге келіп, жаңағы Түрксіб ауданында, жаңағы начальник бір полковник, аты жөні есімде жоқ, сол кісі шақырып жатыр, сізбен сөйлеспекші деді. Сонымен бардым. Жай, барса бар, енді алысып жатпайсың ғой. Бардық, сөйткен кезде кешегі түнде сағат 7 шамасында маған дозаматель келген. Дозаматель 274 часть 2 пункт 3 пен қылмыстық іс қозғаймыз деп келген. Қандай негіз бойынша? Әлеуметтік желіде полициялар менің арызым бойынша жаңағы қарамайды деген соцсетиге шығардыңыз. Сонымен жалған ақпарат тарттыңыз деп Жакой есімді участковый рапорт жазып берді деп. Сонымен қылмыстық іс қозғаймыз үстіңізден деп келді. Бүгін сол қылмыстық істі біз аннуляция жасадық та сізге де әкімшілік хаттама толтырамыз деп. Айттым, кешіріңіздер, тек адвокатпен сөйлесеміз деп. Сөйтіп қайтуға талаптандым. Бірақ сол жерде криминалист дейді, но видеокамерасымен жүгіріп жүрген қасымызда кабинеттен практически шығармай. Айттым, ренжімеңіздер, мен тек адвокатпен сөйлесемін. Адвокатым официально ертең адвокатпен бірге келеміз. Сол кезде бүкіл жаңағы сұрақтарыңыз бар, қоясыздар, также біздің сұрақтар бар, также біз өзіміздің сұрақтарымызды қоямыз. Өзіміздің позициядан қайтпаймыз. Сондай іс әрекет болды бүгін. Сонымен жіберді. Жіберді. Енді менің қылмыскер емес, мен жібермейтіндей. Менің өзім дәлел жоқ дейсіз. Иә, менің өзім құқымды пайдаланып, айттым, ренжімеңіздер, кешіріңіздер, мен өзім құқымды пайдаланып, мен адвокатпен тек сөйлесемін деп талабымды қойдым, сонымен қайттым. Демек, бұл қандай да бір қудалаудың түрі емес па? Неге? Не үшін? Бәрі енді бұйрық орындаушы ғой. Бұйрық орындаушылар қыздардың оқиғасы, мен семьям жаңағы кіші қызым қайтыс болды, үлкен қызым андай жағдай. Енді былтырдан бері осы 2 жыл болды ғой. 2 жылдың ішінде неше түрлі іс әрекеттер жүріп жатты. Қазір жаңа Фейсбук бар, Инстаграм, қай жерді ашсаң да бүкіл қазақ елінің жаңағы не дейді пікірін ойын бұзудың амалын жасап жатыр. Шабуыл соцсетиде. Шабуыл жасалып жатыр. Одан қала берсе енді полициялар
мен арызданам, о кісіні просто шығарып салады, осы бесім дегенге өзіме қылмыстық іс қозғамақшы. Мен өзімді крайне қылып. Сондай әрекеттер, бұның бәрі, конечно, саяси, баға только саяси аясында жасалып жатқан әрекет. Бүгінгі процессте қазір үкім оқылатын кезде бақ өкілдері және осы қатысушылар кіруіне рұқсат бар ма? Ондай рұқсат берілмеген. Журналистердің қатысып үкімді таспалауына бола ма екен? Өтініш ретінде. Өтініш беріңіз, жауап беріңіз, әфсен. Указ мен айта алмаймын ғой. Біз ауыз екі түрде жүгініп отырмыз ғой, көз бетпе бет. Енді сіз қашқа жүгініп отырсыз, судьяға емес. Судьяға сіз жеткізсеңіз, ол кісі қарастырып, басында жалпы деп жариялады. Жоқ, сот жабықпалығы мен агрессияны деді, ол құпиясы жоқ қой. Құпиясы бар ол. Құпия іс, ол сот процесі жүрген кезде томдықтарда құпия бар. Ал қазір үкімде ешқандай, үкімде қандай құпия? Сіз мысалы томдықтарды көтеріп келмейсіздер. Судья солай шешті, мен не істеймін. Судья үкім кезінде де журналистер кірмесін деп шешті ма? Иә. Сондай тапсырмасы бар, иә? Иә. Журналистерге кіруге болмайды ма, үкімді тыңдауға? Иә, сот қазір рұқсат бермей отыр. Неге? Неге? Енді оны сот шешеді ғой. Жоқ, қандай негізде үкімді тыңдауға журналистер кіруге болмайды? Енді бұл жерде сөзім жоқ, мен одни эмоция. Убийцаларды оправдали, болды, жауапкершілікке тартылған жоқ. 15 күн ішінде жаңағы арыз шағымды жазғырасың деп бұйырды, болды. 119-ші баппен ұғылын істі менің үстімнен қозғаңдар, ой анау правоохранительный органға барыңдар деп хаттамасын қалдырды. Сонда кімді сияқтады? Мені қылмыстық іске жауапкершілікке тартылды 119 мен. Арман Арманды и барлығын оправдали. Қандай негізде ақтады? Қандай негізде ақтады? Ой, бірдеңе деп оқыды санкциялар адвокатқа. Менде басқа уақытым жоқ. Өзімнің адвокат шықты ғой, жанға. Енді ары қарай бересіздер ғой. Енді білмеймін, енді осы адвокат қалса береміз, қалмаса жоқ, бұл адвокат іздейміз. Жоқ, жалғасты алу керек, жалға. Басқа адвокат іздестіреміз, қорғау органдарға, басқасының бәріне жүгінеміз. Қазіргі таңда шындық жоқ, әділдік жоқ. Дұрыс, дұрыс. Кішкентай кәмелет жасқа толмаған баланы атып тастап, өлтіріп тастайды, бірақ құрамдарында қылмыстық іс әрекет жоқ деп жауап беріп жатыр. Адвокат мырза, бір минутқа келіңізші, жауап беріңізші. К сожалению, суд оправдал. К сожалению, мы говорим. Суд оправдал Жумана Армана. На основании? Еще мы не знаем. В ближайшие дни я получу приговор. Ну, в принципе, там одно место есть, в материалах уголовного дела есть, вот, которое я наблюдал за судьей. Посмотрим, каким образом суд пришел к такому парадоксальному выводу, мы сейчас не знаем. Вот, в любом случае, мы будем подавать апелляционную жалобу в установленный срок. Также в отношении Айдоса вынесено частное определение о привлечении его к ответственности. На Сара. Я. Казар, он не резмин вини. Апелляциялық шағымыз береміз. Бізде 15 күн бар. Әлі 15 күн бар. Сот не себепті жабық түрде өтті, соны айтыңызшы? Нені? Почему закрытый суд? В связи с чем? Мы уже на этот вопрос много раз говорили, что үкім шығарып алдым ба деді. Следственное управление вынесло постановление о секретном характере рассматриваемого дела. Но я вам сейчас скажу, что никаких секретных материалов я в этом деле не видел. Айдос Мелдеханға қандай айып тағып отыр? Статьяны айтып жіберсеңіз. Сот 119 айтпады. Ана 119 ғой сол, адвокатым қандай жазды? Сол себебі. Біз қазір білмейміз. Бізде қазір 5 күн бар, ол окончательный форма күн береді. Но в нашей судебной системе вообще оправдательный приговор при таких очевидных доказательствах это
Это не позор, это Көрүндү ғой сол күн дегенде адамдар көрүнүп турду ғой машинада қалай арыбы болған. Бәрі бойындады ғой енді не болып қалды. Адамның сотынан Алланың соты мықты уақыт келеді әлі. Комментарий. Можно? Подойди. Это